Сәлеметсіңдер ме балалар, бүгінгі сабақта өсімдіктің тіршілік ортасына бейімделуі туралы білетін боласың. Тірек сөздер: көлеңке сүйгіш, жарық сүйгіш, көлеңкеге төзімді, жылу сүйгіш, суыққа төзімді. Жусан мен тұңғиықтың қандай ортаға бейімделгенін, және оларға қандай сипаттамалар тән екенін айтайық. Жусан тамыры ұзын, жапырағы жіңішке, құрғақшылыққа төзімді дала өсімдігі, құрғақ ортада өседі. Суреттерге қарап дала, орман, шөл, тау өсімдіктерінің қасиеттерін сипаттайық. Дала өсімдіктері мен шөл өсімдіктері жарық пен жылуды сүйеді. Ал орман, тау бірлестіктері жарықтың тапшылығына төзімді, себебі биік ағаштар аласа ағаштарға қарағанда жарықты өз бойына сіңіріп, ал төмендеген сайын жарық азаяды. Өсімдіктер тіршілік ортасындағы жағдайға бейімделуіне байланысты жарық, жылу, ылғал сүйгіш болып бөлінеді. Жарық сүйгіш өсімдіктер өз алдына жарық сүйгіш, көлеңкеге төзімді, көлеңке сүйгіш болып бөлінеді. Мысалы, жарық сүйгіш қызғалдақ, астық дақылдары. Көлеңкеге төзімді өсімдіктер шырша, бүлдірген. Көлеңке сүйгіш, саумалдық, қырыққұлақ. Жылу сүйгіш өсімдіктер жылу сүйгіш, суыққа төзімді болып бөлінеді. Жылу сүйгіш, суыққа төзімді болып бөлінеді. Жылу сүйгіш, жусан, жантақ. Суыққа төзімді бидай, сәбіз. Ылғал сүйгіш өсімдіктер, ылғал сүйгіш, құрғақшылыққа төзімді болып бөлінеді. Ылғал сүйгішке бақ-бақ, күрең от жатады. Құрғақшылыққа төзімдіге сексеуіл, жүзген жатады. Суретке қарап өсімдіктердің сипаттамасын табайық. Жантақ жапырағы жіңішке әрі ұзын болып, ылғалды аз буландырады. Беде жапырағы белгілі бір тәртіппен орналасып, жарықты қабылдауға бейімделеді. Аюқұлақ жапырағы ылғалды сақтау үшін өсімдіктің жапырақтары түппен қапталады. Суретке қарап таудың теріскей және күнгей жақтары өсімдіктері қандай сипатқа ие болғанын көруге болады. Теріскей жақта өсімдіктер аласа, түстері солғын, ал күнгей жақта өсімдік жапырақтары қою жасыл, гүлдері түстері ашық жарқын болып келеді. Белгілі бір тіршілік ортасындағы жағдайға бейімделген өсімдіктер өзара бірлестік құрап өседі. Жусан, селеу, бетеге қараған тобылғы жылу сүйгіш өсімдіктер бірлестігі. Майқарағай, балқарағай, шырша, долана, итмұрын көлеңкеге төзімді өсімдіктер бірлестігін құрайды. Есте сақта, өсімдіктер тіршілік ортасындағы жарық, жылу, ылғалдылық мөлшеріне қарай бейімделеді.